Ақтауда орталық алаңда адам қарасы азайды. Осы күндері алаңға мыңдаған азамат шықса, қазір шерушілердің саны 100-ге жетер жетпес. Қалада тіршілік жандануда. Толығырақ тілшіміз тарқатып айтып береді. Алаңда адам азайып келеді. Қазір 100-ге тарта кісі қалды. Бейбіт шеру қала тіршілігіне кедергісі жүріп жатқанын айтып кету керек. Облыс орталығынан бөлек тағы 3 ауданда бөбек жайлар жұмыс істеп тұр. Қалғаны келер дүйсенбіде ашылмақ. Азық-түлік дүкендері ашық. Кассалар тек қолма-қол ақша қабылдайды. Ал банктер мен банкоматтар алдында ұзын сонар кезек. Қазіргі жағдайға байланысты алкоголь магазиндер сатылмайды. Не только алкоголь, пиво де. Бірінші күннен бастап бізде банкоматта адамдар көп тұр да, зарплатасын алып жатыр, шешіп жатыр, ақша болмайды деп. А бізде дейтін мына жерде банкоматпен алып жатыр барлығы дейтін. Карточкамен, то есть карточный системамен. Осы жерде 2 сағат бол тұрғанымызға. Очередь осындай адам келіп жатыр, бәрі тек қана осы жерде наличный, басқа жерде жоқ, еш жерде. По городу интернет жоқ вообще. Газ құю бекеттерінде де көлік кезегі қалың. Сұйытылған отынның 1 литрі 45-50 теңге тұрады. Бензин тек талон арқылы босатылады. Очередь газға, очередьте тұр. Мен өзім жарты сағат болды тұрғаныма. Қаланың барлық жерінде очередь қой. Бір сағаттың жауасындай болып қалды тұрғанымызға. 10-15 минут болды тұрғанымызға. Мұнайлы ауданында жағдай бір қалыпты. Вокзал мен Адай автобазасы жанында шеруге шыққандар толық тарқады. Қазір ауданда 20 газ құю бекеті өз жұмысын жалғастырып келеді. Теміржол қозғалысы қалпына түсті. Пойыздар кесте бойынша жүре бастады. Алақтау халықаралық әуежайында ұшақтар әзірге ұшпай жатыр. Дегенмен бұл бағытта көлік қозғалысы қайта жанданды. Ақтау қаласынан Жасын Біркенов және Марат Диқанбаев, хабар 24.